Ахметжанов атындағы республикалық қазақ мамандандырылған музыкалық мектеп-интернаты. Жетінші сыныпқа арналған факультатив сабақ. Вирус жұқпасы адам психикалық денсаулығына қалай әсер етеді? Жасөспірімдік шақ адам өмірінде күрделі кезең. Ал коронавирус жұқпасы оны одан бетер күрделі етеді. Мектептердің жабылуына және іс-шаралардың өткізмелуіне байланысты. Жасөспірімдер өмірлерінің балғын шағындағы көптеген маңызды оқиғалардан, соның ішінде күнделікті достарымен көрісуден және мектепке барудан бас тартуға мәжбүр. Таралып бара жатқан сырқаттың кесірінен өмірлерінің үйреншікті барысы өзгеріп жатқан, әрі үрейге, түңілуге және оқшаулық сезіміне бой алдырған жасөспірімдер есте сақтағаны жөн. Олар жалғыз емес. Біз жасөспірімдермен жұмыс жасайтын психолог маман, бестселлерлер авторы және ай сайынғы Нью-Йорк Таймс басылымының колумнисі Лиза Деумермен жасөспірімдер өздерін және психикалық денсаулықтарын қалай күте алатыны туралы мәліметтерді қарастырдық. Осыған байланысты бірнеше ұсыныстар айтылады. Бірінші, алаңдау толығымен қауіпті реакция екенін мойындаңыздар. Психологтар бұрыннан біледі, үрей сезімі бізге қауіп-қатер туралы ескертетін және қорғануға шара қолдануға көмектесетін қалыпты және дұрыс реакция дейді Деймор. Яғни алаңдау сіздерге нақты бір сәтте жалғыз дұрыс шешім қабылдауға көмектеседі. Мысалы, басқа адамдармен немесе үлкен топтарда уақыт өткізбеу, қол жуу және бетті қолмен ұстамау. Осындай сезімдер өздеріңізде ғана емес, өзгелерді де қорғауға көмектеседі. Біз осылайша қоғамның басқа мүшелеріне қамқорлық көрсетеміз. COVID-19 айналасындағы жағдайға қатысты алаңдаушылық әбден түсінікті болғанымен, ақпаратты сенімді көздерден оқушылар немесе ата-аналар, жасөспірімдер сайттардан алатындығыңызға көз жеткізіңіздер немесе басқа соншалық сенімді емес дерек көздерінен алған кез келген ақпаратты тексеріңіздер деп кеңес береді Деймор. Екінші, көңілді басқа аудару әдістері. Психологтарға мәлім, ұзаққа созылатын өмірлік қиын жағдайға түскенде, мәселен екі санатқа бөлудің пайдасы мол. Біріншісіне, мәселен шешу үшін қолымыздан келетін істер. Ал екіншісі, біздің бақылауымыздан тыс құбылыстар жатады. Қазір көбісі екінші санатқа түседі, бұл қалыпты жағдай. Бірақ мәселені шешуге көмектесе алатын әдіс бар. Көңілді басқаға бұру әдісі, яғни үй шаруасымен айналысу, сүйікті фильмді көру, немесе кітаптар, романдар оқу болып табылады. Оқушылар, келесі қадам, үшінші, достармен байланысты болудың жаңа жолдарын табыңыздар. Егер әлеуметтік алшақтық әдісін қолдана отырып, достарыңызбен бірге уақыт өткізгілерің келсе, әлеуметтік желілер керемет байланыс тәсілі. Шығармашылық қабілеттіктеріңізді паш етсеңіздер, немесе жасөспірімдердің шығармашылық әлеуетін төмен бағалайын деген ниет болмастан, ғаламторда пайдаланған әдістерінен өзгеше болатын жаңа тәсілдерді табады деп үміттеніп ойлануға болады. Алайда үнемі монитор алдында немесе әлеуметтік желіде отыра беру жақсы шешім емес. Бұл денсаулыққа зиян, тиімсіз және үрей сезімін өршіте түсуі мүмкін. Осы қарастырылып отқан жолдарда доктор Деймордың және жасөспірімдерге ата-аналармен бірге отырып, компьютер алдында өткізетін уақыт кестесін жасауға кеңес береді. Төртінші, оқушылар, өздеріңізге
көңіл бөліңіздер артты қадам. Жаңа бір істі үйренгілеріңіз келіп беді, жаңа кітап оқығыларыңыз келеме, әлде музыкалық аспапта ойнап көргілеріңіз келеме. Қазір ең қолайлы уақыт. Өздеріңізге көңіл бөлу және пайда болған бос уақытты өздеріңізге пайдалы етіп өткізу жолдарын іздеу психикалық денсаулықтарыңыздың қамын ойлаудың жемісті жолы. Келесі 5-ші қадам. Американдық доктор Дилмурдың айтуынша, сезімдеріңізді толығымен сезініңіздер. Оқушылар, осы 5-ші қадамда суреттер берілген. Осы суретте, яғни адам достарымен бірге түрлі шараларға қатыса алмаса, сүйіктісімен айналыса алмаса, немесе спорт сайыстарына бара алмаса қатты түңіліп кетеді. Бұл жасөспірімдердің көңілін шынымен түсіретін ауқымды тауқымет. Түңілуді жеңілудің үздік тәсілі қандай? Өздеріңізге түңілу сезімін толығымен сезініп көрінуге рұқсат етіңіздер. Жанға жара салатын уайым сөз болғанда, жағдайдан шығар жалғыз жол сол эмоцияны толығымен сезіну. Егер мұңайып тұрсаңыздар, өздеріңізге мұңайуға рұқсат берсеңіздер, сонда өздеріңізді тезірек жақсы сезінетін боласыздар. Әр адам эмоциясын арқалай басқарады. Кейбір балалар өнерге бет бұруы мүмкін, басқалар достарымен сөйлесіп, мұңын шаққысы келуі мүмкін. Сонда бетпе-бет тілдесу мүмкін болмаған кезде ортақтастық және бірлік сезімі туады. Келесі 6-ші қадам. Өздеріңізге және өзгелерге мейірімді болыңыздар. Кейбір жасөспірімдер коронавирус жұқпасына байланысты зорлық-зомбылыққа тап болады. Осындай жайттарға куә болғандардың белсенді ұстанымы кез келген қудалау түрін жеңудің үздік тәсілі деп атап көрсетеді доктор Деймур. Яғни қудалау нысанына айналған балалар мен жасөспірімдер жәбірленушілеріне қарсылық көрсетеді деп күтпеген жөн. Әлдекімнің достарыңызға жәбір көрсеткеніне куә болсаңыздар, онымен сөйлесіп, қолдау көрсетуге тырысыңыздар. Әрекетсіздік адамды бүкіл әлем оған қарсы шықты, ешкімнің онымен шаруасы жоқ деп ойлауға мәжбүрлейді. Құрметті оқушылар, осы тақырыптарға байланысты 5-ші тапсырманы үйден орындаймыз. Әркім өзінің эмоциясын дәптерге салып жіберуін сұраймын. Назарларыңызға көп рахмет.